Армысыз қадырлы көрермен, кешелі бері елімізде емханаларға тіркелу басталды. Бүгінгі эфирінде міндетті медициналық әлеуметтік сақтандыру туралы айтамыз. Осыған байланысты студиямызға аталмыш қордың Алматы облысындағы өкілін шақырдық. Арман Азаматұлы, қош келдіңіз. Қайырлы кеш. Алдымен енді кешелі бері тіркелу басталғанын хабарлап жатырсыздар. Ендеше тіркелу ретін тәртібін түсіндірсек. Ауылды жерде, қалалы жерде қайда барып тіркеледі? Атап өткеніңіздей, кешеден бері, яғни 15-42-тен 15-қарашаға дейін тіркелу науқаны басталды. Бұл науқан кезінде әрбір азамат еркін таңдауы бойынша кез келген емханаға тіркелуіне болады. Тіркелудің негізгі себептері келесі тәртіппен жүргізіледі. Ең бастысы адам белгілі бір жылдың аясында да еркін таңдауы бойынша бір рет өзге емханаға тіркелуіне болады. Екінші бір нұсқасы, яғни осы тіркелі науқанында, яғни өзінің емханасын ауыстыруына болады. Үшінші жағдайда бұл белгілі бір себептермен өзге облысқа, ауданға немесе көшетін болса, сол кезде қайтадан да өзінің тіркелуін ауыстыруға болады. Сонымен тағы да бір себебі бар, егер де медициналық мекеме қайта құрылатын болса, немесе таралатын болса, өзге бір медициналық мекемеге тіркелу үшін мүмкіндік туады. Тіркелудің негізгі әдістері, яғни egov.kz сайты арқылы денсаулық сақтау бөлімін таңдау алып, сол жерден арғарай тіркелуіне болады. Әрбір адам өзінің электронды цифрлық кілті арқылы, немесе бір реттік құпия сөз арқылы ене отырып, өзінің емханасын таңдап, немесе учаскілік дәрігерін таңдауына мүмкіндік туады. Яғни осы тіркелудің біздің қор үшін маңыздылығы бірден бір, себебі тіркелу науқанында анықталған әрбір медициналық мекеме кескініндегі науқастардың немесе азаматтардың саны келесі жылға жоспарлауға мүмкіндік береді. Яғни осы медициналық мекемелерге біздің қордан, яғни және республикалық бюджеттен ақша бөлінеді. Яғни жан басына адамныңға шаққандағы қордан қаржы бөлінеді. Алматы облысы бойынша 12 мыңнан аса адам тіркелмепті. Бұл немен байланысты? Алматы облысы бойынша 12 мың адамның тіркелмегендігі бұл әлдеқайда төмен көрсеткіш. Себебі алдында, егер де өзге жылдармен салыстыратын болсақ, бір жарым жыл бұрын 100 мыңға дейін тіркелмеген адамдардың болды. 100 мыңға дейін тіркелмеген адамдар саны болды. Яғни облыстың денсаулық сақтау басқармасымен жүргізілген аталмыш жұмыс қазіргі таңға 12 мың адамға дейін жеткізді бұл көрсеткішті. Яғни бұл жақсы көрсеткіштердің бірі, себебі біздің облыс халқының санын ескеретін болсақ. Бұл тек емханаға тіркелмеген адамдардың саны, ал сақтандырылмаған адамдар? Ал осы сұрақ бойынша бізде республика бойынша ең төменгі көрсеткіш. Қазіргі таңда 499 адам сақтандырылмаған болып саналады. 500 мыңға жуық адам әлі сақтандырылған жоқ, дұрыс айтасыз. Енді бұл адамдарда қандай мәселе туындауы мүмкін? Бұл адамдардың сақтандырылмау себептері өте көп. Олардың біреуі, яғни осы төтенше жағдай кезінде әлеуметтік көмекке қол жеткізген адамдар, яғни бірыңғай жиынтық төлемін төлеген адамдар жеңілдік санатынан шығарылды. Осыған орай қазіргі таңда оларды қайтадан осы жеңілдік санатына енгізу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Тағы бір себеп бұл біздің облысымызға қатысты кейбір әскери бөлімдер, содан кейін полиция қызметкерлері, сонымен қатар қаржы министрлігіне жататын қызметкерлер облыс аясындағы басқармаларында сақтандырылмаған болуы мүмкін. Бұл, яғни осы қызметкерлерді ақпараттық жүйелеріне енгізбеумен байланыстыруға болады. Түсінікті. Қадірлі көрермен, біздің хабарымыз тікелей эфирде жүріп жатыр. Міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыруға қатысты қандай да бір сауалдарыңыз болса, мархабат, байланыс нөміріміз экранның төменгі жағында көрсетілген. Арман мырза, жаңа сіз жеңілдік санатына өтуіне байланысты дедіңіз, иә? Жеңілдік санатына кімдер кіреді? Жеңілдік санатына 15 санатта атап өтуге болады. Оның ішіне балалар,
мүгедек топтары, яғни барлық топтар. Сонымен қатар зейнеткерлер кіреді, жұмыс істемейтін жүкті әйелдер кіреді. Сонан кейін 3 жасқа дейін бала қарау бойынша, күтім бойынша кіретін адамдарды атап өтуге болады. Бала күтімі бойынша демалыста отырған аналар кіреді. Дұрыс айтасыз, иә. Бала күтімі бойынша 3 жасқа дейін. Бұл кісілер қанша қаржы құяды? Олардан 1,4% мемлекет тарапынан олар сақтандырылған болып саналады. Мемлекет қаржыландырады? Иә, дұрыс айтасыз. Сондықтан оларды 15 санаттағы жеңілдігі бар азаматтар ретінде қабылдаймыз. Жақсы түсінікті. Енді қордың жұмысына тоқталсақ. Міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру деп тұрмыз, иә? Басты артықшылығы, басты мақсаты не? Қазіргі таңда медициналық сақтандырудың енгізілуімен көптеген бұрын-соңды қол жеткізе алмаған қымбат медициналық қызметтерге халық қол жеткізе алады. Мысалға, консультативті диагностикалық қызметтер дейміз. Бұлар компьютерлік томография, магнитно-резонансты томография, полимераза тізбектік реакция сияқты. Кейбір онкомаркерлерге, мысалға, біз егерде адам сақтандырылатын болса, сақтандырылу мәртебесі бар болатын болса осы азаматта, яғни бұл осы қызметтерге тегін қол жеткізе алады. Бұдан басқа тағы жоғары технологиялық медициналық қызметтер, ол күрделі оталардың кейбір түрлері кіреді. Сонымен қатар жүкті әйелдердің толықтай, жүкті әйелдер мен балалар түгелдей мысалға медициналық сақтандыру жүйесіне енгізілген. Күрделі оталар кіреді дедіңіз, иә? Мысалы, қазір біздің отандық медицинаның қауқары жетпейтін сырқат түрлері көп қой. Жаңағы шегара асып жатамыз. Осындай жағдайда медициналық қор қаржыландыра ма? Егер де бұл жерде комиссия мүшесі ретінде медициналық қор кіреді, егер де мысалға сіз біздің республика аямызда егер де қол жеткізе алмайтын болса дейсіз ба? Иә, енді сырқат түрлері бар ғой, біздің күрделі оталар бар, біздің елімізде жасалмайтын оталар бар, иә, мысалы. Яғни шетелде медициналық қызмет көрсету түрін алу мүмкіндігін айтып отырсыз ғой, осы таңда. Бұл санатта, бұл жағдайда келесідей, яғни қор осы жұмысты жүргізеді, денсаулық сақтау басқармасымен бірге, және комиссия мүшесі болып саналады. Осы жерде денсаулық сақтау басқармасынан бір комиссия мүшелері бар. Олар осы нақты медициналық қажетті көмекті қарастырады. Егер де ол бізде бар заңда бар болатын болса, жеті түрлі нозология бар бұйрық бойынша. Егер осыған кіретін болса, яғни шетелге осы қызметті алуға мүмкіндік береді. Жеті түрлі отаның түрі бойынша? Жоқ, ота ғана емес. Нозология, яғни ем түрі. Жеті түрлі отаның түрі ғана қамтылған, иә? Сол бойынша ғана? Ота емес, ем ғана. Ем. Аурулар байқа. Шетелде төлеп бере алады, иә, қор? Егер де осы бұйрыққа кіретін болса, және барлық заңнамалық актілерге сай өтетін болса. Жаңа сіз айттыңыз, жоғары медициналық қызметті алуға. Дәл қазір бізге хабарласқан көрермен бар екен, ендеше байланысқа қосайық. Қайырлы кеш, көрермен, сізді тыңдап тұрмыз. Мен Алматы облысы Көкшіл ауданынан хабарласып тұр едім. Иә, сауалыңызды қоя беріңіз, біз сізді тыңдап тұрмыз. Мен екінші топтағы мүгедек баламен үйде бала бағып отырмын ба, екінші топтағы ДЦП несімен. Өзім жұмыс жасамаймын. Енді осында сақтандыру қорына мен жеңілдік тобына жатамын деген соңдеді. Сауал түсінікті ме? Яғни сіз бала кезінен мүгедектік бар, егер... Туа мүгедек бала, екінші топта. Туа мүгедектік бар болатын болса, онда бірінші деңгейлі ме, екінші деңгейлі ме? Екінші деңгейде. Негізі бізде заңда бірінші деңгейлі деп жазылған. Бала кезінен бірінші мүгедек. Бірақ та, қараңыз, 15 санаттағы 26-шы бап бойынша мәмс, яғни міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру заңының 26-шы бабына байланысты, сіз өзіңізді таба аласыз. Егер 15 санаттағы топқа кіретін болсаңыз, яғни онда енесіз жеңілдігі бар санатқа. Бізде заңда айтылғандай, бірінші топ мүгедектік бала кезінен, егер сондай болатын болса, тек осындай жағдайдағын. Екінші топ деп дәрігерлерге мен айтыратым, екінші топ дегенде бұл бала өздігінен жүре алмайды, шөлей алмайды.
Бұл жерде мүмкін шектеулі баланы қарып отырған ана. Иә, түсініп отырмын. Екеуінің де жағдайын қарастыру керек. Иә, бұл жерде қараңыз, яғни мүгедектіктің тобы, яғни екінші топ болғаннан кейін мүмкін олар заңнамалық актілерге қайшы бола алмайды ғой. Сондықтан сізге осы жеңілдік санаты берілмеген болған шығар. Бұны қарастыру керек жекелей тарапта. Себебі мүмкін мүгедектікті дәлелдейтін комиссиялар болады ғой жыл сайын. Осы комиссияның шешімі бойынша егер бірінші топ берілетін болса, яғни онда сіз жеңілдігі бар санатқа кіретін болсыз. Демек, жеңілдік санатына екінші-үшінші топтағылар енбейді, иә? Мүгедектердің өзі енеді, бірақ та бала қарау бойынша ата-анасы. Иә, ата-анасы енбейді. Жақсы. Сауал түсінікті-ау деп ойлаймын көрерменге. Арман мырза енді бізге жаңа ауылды жерден хабарласып жатыр, иә? Көксу ауданынан хабарласып жатыр. Жалпы осы ауыл жердегі маман тапшылығы, медицина саласының жағдайы белгілі ғой. Осы міндетті әлеуметтік сақтандырудың игілігін ауылды жердегі халық көре ала ма? Ауылды жерлерде көре алады әрине. Себебі мысалы қараңыз, Көксу ауданын алатын болсақ, әрбір Көксу ауданының өзінің белгілі бір дәрігерлік амбулаториялары бар, медициналық пунктілері бар. Осы егер де сақтандырылған азамат бар болатын болса, ол ауылға қазір бізде арнайы ауылдық медицинаны көтеру үшін жобалар құрылып жатыр, жоспарлар. Бұған толыққанды денсаулық сақтау басқармасының өкілдері жауап бере алатын шығар, олардың құзырлығында. Мен түсіндім, ал медициналық сақтандыру жүйесінен мүмкіндіктер бар әрине, мысалға орталыққа жіберетіндей. Қордың ең басты артықшылығы қалаған дәрігеріне, қалаған емханасына қарала алады, жоғары медициналық көмек ала алады дедіңіз. Осы мүмкіндікті ауылды жердегі ағайын қолдана ала ма? Қолдана алады әрине. Қалай? Егер де мысалға белгілі бір медициналық қызметтер ауыл аясында қол жетімсіз болатын болса, олар өзінің учаскелік дәрігерімен келісе отырып, егер де жолдама берілетін болса, бірақ та осы жолдаманың негізінде белгілі бір ауданда қызмет көрсетілмейтін болса, өзге қызмет көрсете алатын қалалық жерге, немесе облыстық деңгейге, болмаса республикалық деңгейге жолдама арқылы барып тегін медициналық көмегін ала алады. Тек қана жолдама арқылы ма, бұл жерде қалалық емханаларға тіркелу мүмкіндігі бар ма? Тіркелу бұл жерде тіркелу мүмкіндігі бар. Егер де мысалға қалалық тұрғын ретінде есептелмей ауыл тұрғыны бола отырып қалалық емханаға тіркелсе, ондай мүмкіндік бар. Бірақ та бұл жерде ескеру кететін тәуекелдер бар. Төртінші категория бойынша, санат бойынша жедел жәрдем шақыру бұл адамдарға мүмкіндігінен айырылады. Және егер қалаға тіркелген жағдайда, ол кісілерге жедел жәрдем қажет болған жағдайда кішкене қиындықтар туы мүмкін. Себебі бұл белгілі бір административті неге ауданға жатпайды ғой. Және мысалға айталық, бірінші қалалық поликлиниканың құзырында белгілі бір топ мәшинесі бар мысалға, амбулатория, төртінші санаттағы вызовтарды жүзеге асыратын. Және өтен айда айтпай қояқ. Мысалға Көксудан адам осы жерге тіркелсін бірінші поликлиникаға. Яғни Көксуға барып, жедел 20 минуттың ішінде жетпейді бұл мобильді вызов. Сондықтан бұл себебі осы административті ауданға қарасты емес. Тіркелуді өзінің жергілікті жерінде жасағаны маңызды дұрыс. Ал егер маман қажет болған жағдайда жолдама арқылы келуге мүмкіндік бар. Әрине, себебі МЭМС жүйесінде, яғни міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесінде негізгі медициналық көмекті сала бойынша жіберетін және талдайтын және қарастыратын учаскелік дәрігер. Оның рөлі өте зор. Түсінікті. Арман мырза, енді жаңа ауыл жерді айттық, енді қаланың өзіне тоқталсақ. Мысалы, мен бір емханада тіркелдім, жекеменшік. Ол жерде маған терапевт дәрігер ұнайды, ал екінші емханада маған невропатолог ұнайды. Осы жағдайда қалай болады? Қараңыз, егер де сізге бір емханада терапевт ұнайтын болса, өзге емханада өзге бір маман ұнайтын болса, яғни сіз
у жолдама арқылы, өзіңіздің учаскелік дәрігеріңіз арқылы осы маманға тура осындай жүйе, яғни осы нұсқа бойынша кезгелген медициналық мекемеге барып, медициналық көмекті алуға болады. Бірақ та ескере кететін жайт, бұл медициналық мекемелер біздің қормен келісім шарт жасасуы қажет. Егер олар қормен келісім шарт жасасатын болса, яғни сол кезде ғана өзге медициналық мекемелерді таңдауға мүмкіндік бар. Яғни, мысалға, бірінші... Жерде құжат машақаты көп болып кетпей ма? Бір мен үшін сіздерге қайта жүгініп мысалы? Мысалға, сіздің жеке мысалыңызды алатын болсақ, бірінші поликлиникаға тіркелдік дейік. Сізге ұнайтын эндокринолог дәрігер хақ жеке меншік медициналық ұйымында бар. Сіз... Арман Мырза, сөзіңіз аузыңызда. Қоңырау қабылдап алайық, тікелей эфир болғаннан кейін көрерменді күттірмейік. Қайырлы кеш, көрермен, тыңдап тұрмыз. Сәлеметсіздер ме? Сәлеметсіз бе? Өте өзекті мәселені көтеріп жатсыздар, рахмет. Енді біздің сұрағымыз, ауылды жерлерде жаңағы сақтандыру қоры әлі жоспарлануда дейді. Сонда бұл қордан жаңағы ауылдық жерлердегі ауруханаларға, аудандық көлемдегі ауруханаларға қандай да бір құрал жабдықтар алына ма? Жоқ, біз жаңағы қала орталықтарына, мынау облыс орталықтарына барып қана емделуіміз керек пе? Жақсы, рахмет сауалыңызға. Арман Мырза, бұл жерде мысалы дәл қазір қорға ақша құйылып жатыр, иә? Енді осы жерде қордың ақшасы тек емделуге жұмсалама, әлде медициналық аппараттар сатып алуға да қарастырылған ба? Бұл жерде әрбір аудандық ауруханалардың өзі де олар қазір жеке меншік емес, бірақ та өздері осы бюджеттерін қарастыруға мүмкіндік бар. Олар мысалға қордан бөлінген ақшаны жасалынған медициналық қызметтер үшін алады да, өзі пайда табады. Осы пайдасын неге жұмсау, бұл яғни осы жеке медициналық ұйымның бас дәрігеріне байланысты. Жабдықтауға ма, немесе дәрігерлердің жалақысын көтеруге ба, немесе инфрақұрылымның жетілдірілуіне ме. Бұл жерде бұл денсаулық сақтау басқармасының инфраструктуралық сұрақ болып тұр ғой. Яғни жабдықталуы бұл жерде денсаулық сақтау басқармасы. Демек, бұл қаржыға қор араласпайды, иә? Қор тек қана жасалған медициналық қызметтер үшін қаржы төлейді, ал осыдан көрген пайданы олар өздері қай жерге жұмсауын шешеді. Яғни жеке бас дәрігердің, яғни осы медициналық ұйымның өзінің иелігінде. Шешімде олар қабылдайды. Енді дәл осы жағдайда қор мен емханалар тығыз байланыста жұмыс істейді, иә? Әрине, иә. Жоспарлау керек келесі жылдың бюджетін. Ал ақша қордың қолында. Осы жерде бақылау, қалай айтсақ болады, бақылау жағы қарастырылған ба? Бақылау жағы әрине қарастырылған, себебі қорда бақылау бөлімі бар, медициналық қызметті бақылау бөлімі. Яғни егер де медициналық мекеме белгілі бір жағдайлармен медициналық қызмет көрсету кезінде дефектілер орын алатын болса, яғни осы үшін белгілі бір сомаларға жазаланады. Яғни егерде мақсатты емес, былай айтамыз, мақсатты емес қаржыландыру кездескен жағдайда, әрине ол бақыланатын жағдай. Қордың аясында жеке үлкен бір бөлім бар, оның ішіне дәрігер эксперттер кіреді, сарапшылар. Және әрбір сарапшы дәрігердің бақылауында жеке аудан бар, және осы аудандарды бақылауында ұстайды. Бізге хабарласқан көрермен бар екен, қабылдайық. Алло. Тыңдап тұрмыз. Сол сүйдеп айтады маған. Қайтадан басынан бастап айтайын ба? Иә, басынан бастап айтыңыз, біз естімей қалдық сізді. Районный больница айтады, мені кеше шақыртып алып, мен жұмыс жасамаймын. Қандай нем жоқ, жаңағы кіріс жоқ, жұмысты істемеймін, үйдемін, уже 20-ден асып кеткенмін мен. Қандай 42500-ді алған жоқ. Маған айтады, сіз дейді, жаңағы страховка төлеңіз, бірақ январь 2020 жылдың январының бастап дейді. 2000 каждый айға 2000
Жақсы көрермен сауалыңыз түсінікті. Бізде эфир уақыты шектеулі. Арман мырза сұрақ түсінікті. Түсінікті, иә. Яғни сіз қазіргі таңда медициналық мекемелер мен сақтандырылмаған адамдардың жағдайын анықтап, оларды медициналық әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесіне енгізу жұмысы жүргізіліп жатыр. Осыған орай сақтандырылмаған әрбір азаматқа осылай хабарласады медициналық ұйымнан. Яғни медициналық мекеменің айтқаны дұрыс, 2125 теңге жылдың басынан, яғни 1 қаңтардан мәмс жүйесі ісіне қосылғаннан бері сіздер төлеуіңіз қажет, себебі өзін өзі қамтамасыз ететін адамдар ретінде, яғни дербес төлеуші. Ал төлемеген жағдайда бұл кісі медициналық көмектен қағылып қала ма? Қағылмайды. Тегін медициналық көмек көрсету, кепілдендірілген көмек көрсету пакеті аясында қол жеткізетін бірқатар медициналық қызметтер бар. Тек қана міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру пакеті аясында ғана медициналық қызметтер қол жетімсіз болады. Бұның ішіне жоспарлы госпитализация кіруі мүмкін, күндізгі стационар кіруі мүмкін. Біз бұл мәселені жоғарыда айтқан болатынбыз. Арман мырза, біздің эфирдің уақыты шектеулі, сондықтан енді осы медициналық қызметтің сапасына көңіл толмайтын жағдайда арыз шағым айтушылар болса, қайда кімге хабарласу керек, сонымен түйіндейік. Иә, біздің колл-центр 1406 медициналық сақтандыру, міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру қорының колл-центрі 1406, бұдан басқа қолдау 24/7 мобильді қосымшасы бар. Осы жерге хабарласуға болады. Ал Алматы облысы аясында біздің филиалға хабарласуға болады. Қала коды 8728 255 9006 255 9007 телефон нөмірлеріне. Әрдайым ашықпыз. Дүйсенбі мен жұма аралығында 9-6:30-ға дейін жұмыс істейміз. Егер де сұрақ сауалдарыңыз болса, қосымша осы жерде айтылмаған, біз жауап беруге дайынбыз. Жақсы, түсінікті. Енді бұл жүйенің оң терісін уақыт көрсетер. Ал бүгін студиямызға келіп сұхбат бергеніңізге көп рахмет. Рахмет сізге. Қадірлі көрермен, біз осымен тікелей эфирді аяқтаймыз. Келесі эфирде жүздескенше аман сау болыңыздар.